Сәлеметсіздерме? Бүгінгі екінші бейне сабағымызда жаңа әліпбей бойынша жоқ әріптер жайлы айтатын боламыз. Олардың саны 8. Оларды айта кетейік. Олар Э, Ё, Ц, Ш, Ю, Я, жіңішкелік белгісі және айыру белгісі. Бүгінгі сабақта біз сіздермен Э және Ё әріптерінің емлесі жайлы айтатын боламыз. Ең алдымен Э әріпі. Э әріпін Е әріпімен алмастырды. Мұндағы тек жазылым ғана емес, айтылым да қоса өзгеріп отыр. Оқиық. Поэтика, элеватор, эпопея, экскаватор және электр. Енді менімен бірге қайталайық. Поэтика, элеватор, эпопея, экскаватор, электр. Е әрпі болып оқылады. Келесі бізде Ё әрпі. Ё әрпін Ө әрпімен алмастырды. Дәл жаңағы заңдылық бойынша актер, маневр, дирижер, режиссер. Енді менімен бірге қайталайық. Актер, маневр, дирижер, режиссер. Ё әрпі, Ө әрпімен ауысатын сөздерді жазыңыз, оларға назар аударыңыз. Сөздер бізде тақтада берілген. Бірінші бағанда сөздердің кирилл нұсқасы берілсе, үшінші нұсқада латын қарпінде дұрыс нұсқасы беріледі. Бейнені тоқтатып, тапсырманы орындап болғаннан кейін, үшінші бағаннан дұрыс нұсқасын қарауыңызға болады. Енді тексерейік. Бірінші, маневр, брусилез, актер, амеба, дирижер, режиссер. Келесі тапсырма. Берілген сөздерді жаңа әліппемен жазыңыз. Бейнені тоқтатып, дұрыс нұсқасын қарауыңызға болады. Енді тексерейік. Бірінші, эпопея, поэзия, эстетика, поэма, орфоэпия, дуэт, және соңғысы экспресс. Сөздерді қайталап оқиық. Эпопея, поэзия, эстетика, поэма, орфоэпия, дуэт, экспресс. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта С және Ш әріптерінің емлесі жайлы айтатын боламыз. Сау болыңыздар!